Батыр баян. Жүрегім, мен зарлымын жаралыға, сұм өмір абақты ғой саналыға. Қызыл тіл қолым емес кісендеулі, сондықтан жаным күйіп жанады да. Қу өмір қызығы жоқ қажытқан соң, толғанып қарауым сол баяғыға. Түйіннің 90 түрлі шешуі бар, әдемі ертегідей баяғыда. Әдемі өткенді ойлап айнымасам, сұм өмір күшті уын аяды ма? Ертегі уатпай ма баланы да, сөз сиқыр ғой жазбайды ма жараны да. Ақында бір бала ғой айға ұмтылған, еркімен өзі-ақ отқа барады да. Жай тақтақ жабайыдан жол қалғанда, қанды ор боп ақын жолы қалады да. Ойлайды, күңіренеді толғайды ақын, күрсініп көзіне жас алады да. Ақында азаматтан дос болмайды, жалғыз-ақ сырын сөйлер қаламына. Мен де ойды ағытамын қаламыма, арқаның көз жіберем алабына. Сарыарқа Сырдария қиыры жоқ, көз болсын қандай қыран талады да. Ішіне сары дария көз тоқтатар, Көкшетау Сарыарқаның аралы да. Көкшеде күні кеше қойдай өрген, түрлі аң, бөрі, бұғы, маралы да. Айрылып асау ерке аңдарынан, көкшенің тас жүрегі жаралы да. Арқада жер жетпейді бурабайға, бөлеген бұйра сыпсың қарағайға. Бұлт құшқан мәңгі мең-зең Көкшетауға, бөлектеу ой бауырым дер анадайда. Оқ жетпес найза қия қыранға ұя, қарасаң жанның шері тарамай ма? Солардың ортасында бурабай көл, мөп-мөлдір дөп-дөңгелек ұқсайды айға. Бурабай арқаралы жер еркесі, ертеде қоныс болған Абылайға. Бауырында бурабайдың қалың ағаш, көкшенің жалы менен біткен жалғас, арудың ақпен үрген тұлымындай, қарағай қызыл қайың тал аралас. Ертеде жел өтпейтін қызыл ағаш, дариға бұл күндерде жап-жалаңаш. Қабірінен әулиенің алаш қартық, ертеде Абылайға орда болған ағаш. Ордасын сол ағаштағы Абылайдың Меккедей тәуіп қылған тәмам алаш. Қиын күн туған алаш баласына, шұбырып жапанның сардаласында. Кез болған жаудан үркіп ақтабанға, дұшпанның қалғандай боп табасына. Арқаға аяқ салып түскен барып, екі оттың орыс Қытай арасына. Күндерде сонау қара тапсырған ел, тағдырын Абылайдай данасына. Сол күнде ел қорғаған Абылайдың, қылсаң да аз қанша тәуап моласына. Алыстан орыс Қытай ауыр салмақ, жақыннан тыншытпайды қалың қалмақ. Артында ор, алдында көр, жан-жағы жау, дағдарған алаш енді қайда бармақ? Сол кезде елге қорған болған Абылай, көп жаудың бірін шауып, бірін арбап. Күндердің бір күнінде хан Абылай, қалмаққа ойына алды ойран салмақ. Ханынан аттан деген сөз шыққан соң, ордаға батыр билер келді аңдап. Жиылды өңшең ноян ығай-сығай, бай жігіт Тасболат пен би Толыбай. Тубаста Абылайды хан көтерген, қамқоры қарауылдың шешен қанай. Ашуы жауған қардай шөккен нардай, қарт қыран қанжығалы қарт Бөгенбай. Бөкеңнің жас жолбарыс жеткіншегі, аузынан жалын шашқан жас жанатай. Найзасын нажағайдай ойнататын, жас барыс бәсен тиін сарымалай. Балталы екпінді оттан Оразымбет, сырғалы шапшаң оқтан Елжібек. Өзіне тірі жанды тең көрмейтін тәкаппар Қошқарұлы Жәнібек. Қалданға ханмен бірге тұтқын болған, жолдасы Абылайдың батыры Жәбек. Майданда от шашқандай оқ шашатын, сырттаны бәсен тиін Сырымбет. Осындай өңшең көкжал жиылысты, күңіреніп жолбарыстай жау қайда деп. Әрі ақын, әрі батыр қара бұжыр, айтатын өрлеп барып аспан ғасыр. Бұхар мен Тәтіқара жырлағанда, толқынды тұңғиық боп төгілер жыр. Осылай думан менен күндер өтіп, батырлар еріктенді жатқанға құр. Аттан деп әлі айтпаған Абылайға,
көкжалдар дей бастады, жүр енді жүр. Алайда Абылайдан сөз болмады, сондықтан бұғып бықсып туды күбір. Жиналған өңшең бөрі бурабайға, алаштың кебейсіндей ізгі жайға, батырлар бұғаудағы арыстандай, Абылай тұңғиық бір терең ойда. Бәрі де ел қорғаны батыр билер, аттанбай тек жатудан таппай пайда. Жүрелік жау басынар деген сөзбен салады Қанай биді Абылайға. Би Қанай бұғалай деп бастағанда, Абылай сұрайды одан, баян қайда? Қанайым, ойың удай, тілің шаян, амал не келген жоқ қой батыр баян. Көп жаудың албастысы, ел еркесі, баянның батырлығы алаш қаян. Баянның аруақты құратынан көп қалмақ болмаушы ме еді қорқақ қоян. Нар кескен, өртте ескен қайтпас болат, баянсыз қанатымды қалай жаям. Би Қанай, аттанбайды хан Абылай, келмесе қанды балақ батыр баян. Деген соң ойы теңіз хан Абылай, аяңдап батырларға қайтты Қанай. Байлаулы бөрілерді аза қылмай, кестелеп сөзбен сипап айтты Қанай. Күндеу ме, көтеру ме, кім біліпті, батырлар десті жалғыз баян балай. Көкшенің бауырында өңшең көкжал күңіреніп күтіп жатты күндер талай. Жау десе жатпай тұғын батыр баян, апырмай, келмеуінің мәні қалай. Жас баян жауды талай көрмеп беді, сорғалап сұңқардайын төнбеп беді. Маңдайда жолбарыстай жалғыз ойнап, сан қолды аш бөрідей кірмеп беді. Жебесі көбе бұзып жүректі үзбей, найзасын сірә шалғай сермеп беді. Бірін айт, бәрін айтта, басқа батыр баяндай алашым деп еңлеп беді. Бұл жолы кешігуі жай емес қой, тұлпарым кез болды ғой орға тегі. Арқада бір өзенді дер обаған, сол жерде аз ғана уақ қоныс қылған. Уақтың ерте күнде өжет қайсар, ер көкше, ер қосайдай ері болған. Сол ері ерте күннің, ер көкшенің нәсілінен қайтпас алмас баян туған. Баянның ер ағасы батыр сары, қос қыран тізе қосып жауын қуған. Айналып оны айт, мұны айт, баянды айт, ер баян алашының бетін жуған. Ол күндер аз қазақ пен қалың қалмақ, қыран мен қара құстай алысқаншақ, баласы алты алаштың Абылайдың астында ақ туының табысқаншақ. Қазақтың батырлары бәрі қыран, сонда да бір батыр жоқ баяндай тап. Жауының бір жорықта бір сұлуын, ер баян алып қайтқан артына сап. Баянның алып қайтқан сол сұлуы, балдырған бөбектерлік 14 жастақ. Сол сұлу екен атқан таңдай, бір соған барлық сұлулық жиылғандай. Торғын ет, шапақтай бет, тісі меруерт, сөздері су сылдырлап құйылғандай. Бір улап көз қарасы, бір айнатқан, жұлдыздай еркелеген сөнбей жанбай. Лебізі жібек лебі, жұмақ желі, кәусардай татқан адам қалар қанбай. Шын ер ғой батыр баян алып қайтқан, еліне сол сұлуды естен танбай. Ер баян жас сұлуды алып келген, сұңқардай бабындағы сұқсыр көрген. Қан жауып екі көзін қанды балақ, ілмекке қоңыр қазды көңіл бөлген. Марал бар оққа ұшпайтын тым сақ бірақ, кезеңде кез келсе де қандай мерген. Болмасын жас сұлудың білгеннен соң, ер баян қарындас қып ерік берген. Алайда ар алысқан жүрегімен, теңізде алысқандай күшті сеңмен. Қалмақтың қайсар қызы қайрылмаған, болаттай жасу білмей майрылмаған. Жап-жас қыз сұмдығы мол сыр бермейді, жандай-ақ ойдан аулақ қайғырмаған. Алаштың аруы боп кетсе дағы, жанымен өз жұртынан айрылмаған. Сұм сұлу анадайдан ағатайлап, баянда жан қоймаған, жандырмаған. Сонда да сыр шығармай батыр баян, жастық қып жанын естен тандырмаған. Осылай іштен күйген батыр баян.
Баянның батырлығы алаш қаян. Баянның інісі бар 15 жаста, бөрінің бөлтірігі бала Ноян. Ноянның бар ақылы білегінде, билеген асау жүрек қайнаған қан. Келгенді-ақ сұлудың бірақ қарауынан Ноянның жүрегінде ұшқын туған. Сол ұшқын өртке айналып жап-жас Ноян, алысып жүрегімен алас ұрған. Жастықта жалынданып сүйген қандай, баладай өксіп жылап күйген қандай. Көрмесең жан-жарыңды өлгендей боп, қайғырып күлден кебін киген қандай. Кеудеңе жан кірмей ме көзің шалса, өмірің жаңа қарып атқан таңдай. Кеудеңді қасиетті сәуле кернеп, жүрегің сол минутта жарылғандай. Не дерсің салпаң құлақ есектерге, өгіздей өмір сүрген сүймей жанбай. Ноян да сол сұлуға тәтті балдай, мөлдіреп қараушы еді көзі талмай. Мас болып дене түгіл жаны елжіреп, жұтқандай сол сәулені демін алмай. Алайда бұзық ойдан аулақ еді, сұлуға тәңірі көріп табынғандай. Жанса да жап-жас Ноян, сұм сұлу қыз, көп заман жүрді бірақ сөзде салмай. Сонда да кейбір кезде ақ бетіне бір нәрсе жүгіруші еді ыстық қандай. Айға алтын күн нұрынан сәуле бермек, шалқыған махаббат от аспан қөрлеп, жүрегін өзі сүйген отты жүрек оятпақ тас болса да зарлап тербеп. Басында сыр бермеген сұм сұлуға біраздан бола бастар күлкі кермек. Нояннан о да көзін алмас болды, күйдіріп жас жүрегін жалын кернеп. Шешілді екі жастың жұмбақтары, екеуі бір іңірде сайда кескеп. Сиқырлы гүлге оранған жібек майда, сылдырлап сылқ-сылқ күлген терең сайда. Ерке өзен жанын өртеп жармен ойнап, сүйгізген ақ бетінен күміс айға. Сондай бір жібек кеште жаны өртеніп, екеуі әй дескендей барған сайға. Аулақта сүйіскен жан ұшырасса, еріксіз тамырларға у тарамай ма? Анттасып айрылмасқа сөз байласып, бастық деп арсыға адым санамай ма? Жас Ноян қызды көріп от боп кетті, көздері қызыл жалын жоқ боп кетті. Жер мен көк, ай жұлдызды тұман басып, бір қыздан басқа нәрсе жоқ боп кетті. Келді де қызға жалын сөздерімен, шығарды жан ұшырып іштегі өртті. Бір күйіп, бір суынып, бір елжіреп, біресе жас баладай жасын төкті. Өртемей оқты жүрек қоймақ бекен, тақады сұлу қыз да бетке бетті. Қыз сонда: Ноян бауырым, кебем деді. Мен сенің сүйгеніңе сенем деді. Сүйемін мен де сені, тәңірі куә, тән түгіл жаным саған берем деді. Нояным, бірақ сенен қалауым бар, деді де сұлу ойға тереңдеді. Сұлудың сырға толы торғын бетай, бетінде ешбір толқын көрінбеді. Біраздан көздеріне жас мөлдіреп, жас сұлу жылап тұрып күлімдеді. Сонда қыз: қалауым бар, Ноян батыр. Адасқан аққу құстай мен бір пақыр. Арқаның аруы боп жүрсем дағы, алыста туған өскен жерім жатыр. Өткізген балаусадай бөбек күнім, барқыттай белес-белес белім жатыр. Айбынды арыстандай құмда кезген, күңіреніп қалың қалмақ елім жатыр. Барқыт бел, қашқан қалмақ қылсын адыра, ата-анам айым менен күнім жатыр. Ер баян біздің елге барған еді, көп қойға көкжал ойран салған еді. Бөбегін шырылдатып ап кеткенде, ата-анам жылап зарлап қалған еді. Сорлы анам көкірегін көкке сауып, қан жылап менен бір ант алған еді. Ол анты: елдің шетін анаң бетін, бір көрмей қозым ерге барма деді. Анама сөзім анау, өзім мынау, жас Ноян, жүгінемін ердеп сені. Көр болсақ көрді көрмей тәңірі оңдай ма? Ер баян неге батқан терең ойға? Мен сорлы көргеннен ақ сүйген баян, қосылсақ баянға ауыр дерт болмай ма?
биікке кетпей киік ойда ойнаса, ашулы арыстанға мерт болмай ма? Екеуміз сарыарқадан сапар қылсақ, қатерсіз қосылуымыз берік болмай ма? Қаны бір ел еді ғой қазақ қалмақ, о да бір саған туған жұрт болмай ма? Деп сұлу сыбырлады сиқыр сөзін, толтырып меруерттей жасқа көзін. Шыдашы, кәне күймей дегендей-ақ, ноянға тақап тұрып жалын жүзін. Жас ноян жас қанына тұншыққан соң, ұмытпай тұрсын қалай өз-өзін. Жарайды, даярмын деп айтып салды. Ойланып бір минутта қылмай төзім. Сол сайда уәделерін бекітісіп, екеуі аймаласты ыстық жүзін. Сол уақыт мезгіл екен, дәл таң алды. Төзім қып албырт ноян күтпей таңды. Жүгіріп, жан ұшырып, жаяу барып, жылқыдан екі жүйрік таңдап алды. Азырақ азық алып, қару-жарақ, жүйрікке әсем әбзел тұрман салды. Сөйтті де сарыарқамен есендесіп, екеуі ескен желдей кесіп кетіп қалды. Кетті олар, сәске болды, ауыл тұрды. Алдымен Ербаянға хабар барды. Боз үйде жатыр екен Баян жалғыз, керілген күн керкелеп жас жолбарыс. Ауылдың ақсақалы сөзді әкелген, деп бастап, Баян, айым, бір масқара іс өткен түн болып қапты, деп шұбыртып жаудырды екі жасқа нәлет қарғыс. Алайда жас ноянды ақтай сөйлеп дей берді, қылдау бізге қалмақ қарғыс. Ер Баян сұп-сұр болып деді, бірақ жарайды, бар ақсақал, ойланармыз. Боз үйде жалғыз қалып Баян енді жаралы жолбарыстай күңіренді. Қорғасын миын ойын төмен басып, ақылға алғыр құстай ашу төнді. Бір көк сұр түс енгізіп бар денеге, сұм жүрек қанды өзіне жинай берді. Ақыры ашу ерді билеп кетіп, жалп етіп сөнген шамдай ақыл өлді. Өлді ақыл, атып тұрып батыр Баян. Боз үйден оқ жыландай шыға келді. Ер Баян сол кеткеннен кете барды, мініп ап белдеудегі көк тұлпарды. Дулыға қалқан көбе қалған ұмыт, белінде жалғыз-ақ бір садақ барды. Бауырына обағанның орғып өтіп, арыстан айдалада дүбір салды. Дауылдай талмай есіп, желдей ұшып, түс ауа жолды өзекке жетіп қалды. Кермиық жолды өзектің даласында алыстан екі қараны көзі шалды. Ағытай қоныс салған жолды өзекке, құнарсыз ащы татыр сорлы өзекке. Жолды өзек жолсыз өзек, құтсыз, отсыз, алдымен жауда салған қолды өзекке. Айрылып байлығынан көп соққы жеп, көз жасы атық айдың толы өзекке. Алаштың асан қайғы данышпаны, кетпеген қанды өзек деп тіпті текке. Ежелден құт дарымай қағынған жер, қайғылы бір іс болды сол өзекте. Алыстан екі қара көрді Баян, кілеге қара бұлттай төнді Баян. Ой жоқ боп, жүрек жоқ боп, құр екпін боп, сұңқардай сорғалаған келді Баян. Қызыл қыз түгіл қаны бірге өз бауырын, танымай қалғандай да болды Баян. Байланған белде сала садағына, қалшылдап қалды салып қолды Баян. Ашуын арыстанның байқаған соң, майысып тұра қалды жап-жас ноян. Жас ноян жүйрігінің мойнын бұрды, жас ноян Ер Баянға қарсы жүрді. Жақындап келіп қалып ағасына, түсінен шошыды да тоқтап тұрды. Жапанда аға іні Баян ноян, алып кел көз алдыңа аймен күнді. Дұрысы күміс күлген күндізбенен, түнерген қара бұлттай қара түнді. Алайда ерке бұлан ноян ұлан, ашулы ағасына қарап күлді. Бір күлді балдырғандай ноян бала. Ашылған шешек жарып, гүлдей жаңа, еріксіз сотқарлығын кешіретін, еркелеп ерке ұландай күліп қана. Көрсе де дауыл гүлді басылмады, Ер Баян арыстандай жаны жара, қалшылдап көзі қан боп қолын алмай, байланған садағынан белде сала. Жас ноян жан көке деп сөз қатқанша, сұлу да жетіп келіп Баян аға дегенше қалды тартып батыр Баян.
Баянның батырлығы алашқаян, оқ тиіп жүрегінен құлап түсті, атынан бүкте түліп бөбек ноян. Жын шуы басқандай боп естімеді, жан көке аға деген сөзді Баян. Садағын сол секундта тартты тағы, бір ашып бір жұмбайда көзді Баян. Үстіне інісінің денесінің түсірді, тағы ұшырып қызды Баян. Екі жас аттарынан ұшып түсті, түскенде бірін-бірі құшып түсті. Жүректен атып ыршып шыққан қанмен жалғыз-ақ ах десті де жаным десті. Қомағай қара топырақ бүлкіл қағып, асығып екі жастың қанын ішті. Күлдей қу тұнжыраған түндей болып, жия алмай құр теңселіп ақыл есті. Тұрды да біраздан соң батыр Баян атынан есі ауғандай құлап түсті. Бір талай талғандай боп жансыз жатып, тұңғиық көмескі көп ойға батып, ер Баян есін жиып екі жасқа бір қарап, қара тастай қалды қатып. Сол кезде сар дала да күңгірт тартты, еңкейіп бара жатты күнде батып, құшақтап ақ селеулі жылады жел, өзінің қасірет жырын қоңырлатып. Құшақтап екі жасты күңіренді ер, көзінен ыстық жасты сорғалатып. Қайғыдан жарылғандай қайран жүрек, деп үзілгендей есіл өзек, қасіреті қара түнде ер Баянның алдында бүлдіргендей екі бөбек. Аузынан уыз шыққан екі жасты ер Баян сүйді құшып кезек-кезек. Жапанда жапа жалғыз еңіреттерді, әлгідей ойда улаған ашу кезеп. Ашудан бұғып қалған қорқақ ақыл күбірлей бастады енді мұның не деп. Зарланып күңіренді батыр Баян, мезгілде күңгірт тартқан кешке таман. Кең ақыл отты қайрат сырттаным деп, ер едім еркелеткен алаш тамам. Сындырдым азғана уақ елім белін, елімнен кетіп елді қайдан табам. Жейтұғын өз күшігін болдым бөрі, ісімді мынау ағат немен жабам. Қара бет болдым алаш баласына, ердерме енді мені Абылай данам. Жорыққа қу қалмаққа жүрдім неге, тобына көк бөрідей кірдім неге. Тәтті бал балауса тал жас жылуды, көр болғыр екі көзім көрдің неге. Садақпен жүрегінен тартып кетпей, жыландай бауырыма сап келдім неге. Әйелдей баса алмайтын жүрек жанын, есалаң жүрекке ерік бердім неге. Буынып сол боз үйден шықпай өлмей, атылып оқ жыландай тұрдым неге. Ойламай белді бекем будым неге. Қозымды қас дұшпандай қудым неге. Майысып ноян қалқам ерке марқам, қасқайып қарсы алдымда тұрдың неге. Бауырыма тас жүрегім жібімеді-ау, бір ата бір анадан тудым неге. Салдырап шіріп қалғыр саусақтарым, қанымен өз қозымның жудым неге. Күнәсіз екі жасты өлтіргенше, өлмедім ішіп уын удың неге. Суай қалмай маған ердің неге. Жыландай бауырыма кірдің неге. Қадалды оқ кірпің жүрегіме, жүрегім тілім тілдің неге. Жұлдыздай аспанда алыс жымыңдаған, алыстан ағатайлап күлдің неге. Секіріп суда ойнаған шабағымды, сұм-сұлу қармағыңа ілдің неге. Тірлікті бетіңнен бір сүйе алмадым, тіл татып ерке тоқтым, өлдің неге. Күй жүрек көл бол жасым өлтенішің, алдымда айнам жатыр бөбек пішін. Сұм садақ кетсе де үзіп жас жүрегін, жойған жоқ құлыншағын ерке түсін. Сорлағаң атып жығып өз інісін, иіскейді енді зарлап аппақ төсін. Тартқанда сынбадың-ау, сұм садағым, қайтейін арымадың арда күшім. Жоқ, әлде өлтірдім бе, інімді алты алаштың намысы үшін. Арқамдай жер жүзінде жер бола ма, айбынды алашымдай ел бола ма. Алаштай ертеде өткен екі арыстан, ер көкше, ер қосайдай ер бола ма. Солардың нәсілінен сары Баян, барыстай ойын салған сар далада. Інісі ер Баянның жасық ноян, атадан азып туған ер болар ма. Құл болса бір қыз үшін
Балдыр ғана алашқа бұдан да ауыр шер бола ма? Дариға жұбанамын жел ойменен, тартпадым сұм садақты бұл ойменен. Тандырған мені есімнен ғашықтық қой, бір тынбай сұр жыландай жаным жеген. Өз бауыры, өз сүйгенін өз өлтірген. Болар ма сірә сорлы адамменен? Алдымда көкежан деп күліп тұрған, садаға кетпедім ғой қозым сенен. Ел беті енді маған болсын арам, алашым аттанамын жауыңды өлем, деп зарлап күңіренді жаралы ер. Айрылған екі жаннан қаралы ер, зарланып көзінен қан тамшылатты, тұңғиық жанды жеген қап-қара шер. Жүрегі тас болса да шыдай алмай, қамығып қайғы басып күңіренді жер. Молайтып минут сайын қасірет жырын, жанында өксіп-өксіп жылады жел. Бозарып бел артынан таң атқанда, соққыдан сенделгендей тұрады ер. Күміс таң жерге күміс сәуле шашты, сәуле мен қараңғылық араласты. Алыспас адал арам бекер көзақ, жеңіліп қараңғылық жылжып қашты. Сол кезде жаны жара батыр баян, үңгір ғып қара жердің бетін ашты. Жапанда қазған суық тар үңгірге, көтеріп көмді әкеліп екі жасты. Топырақ екі жанын жасырған соң, ер баян тағы көл ғып төкті жасты. Ер баян көмді екеуін дөң басына, түсірмей бір топырақ ортасына. Ап шыққан қаруларын сүйеп-сүйеп, ноянның көмді бәрін өз қасына. Отырды топыраққа ұзақ басын қойып, шомылып қанды ыстық көз жасына. Аздан соң мінді атына батыр баян, сыйынып бір жаратқан алласына. Жолбарыс жортып кетті бетін түзеп, шаңдатып Абылайдың ордасына. Жас баян жауды талай көрген еді, сорғалап сұңқардайын төнген еді. Майданда жолбарыстай жалған ойнап, сан қолға аш бөрідей кірген еді. Жебесі көбе бұзып, жүрек түзіп, найзасын ылғи дәлдеп сермеп еді. Бірін айт, бәрін айтты батыр баян, туғаннан алашым деп еңіреп еді. Көкжалдың осы жолы кешіккені, осындай тұлпар орға кез кебеді. Өткен күн таң тамаша ертегі ғой, ерлері ертегінің өртеді ғой. Айрылып от екпінді ерлерінен, алаштың жанында ауыр дерт еді ғой. Сонау дерт түгелімен ауып маған, дариға жүрегімді өртеді ғой. Ер көрмей көрден басқа сүр өмірде, шерлі жан шерлі кеңес шертеді ғой. Жадырап жаным, шерім тарқар еді, кеңесім тыңдаушыға сала алса ой. Күңіреніп ойланғанда алаш жайын, жанымды орай берсе улы уайым. Кеудеме күннің нұры толғандай боп, жырлаймын алты алаштың Абылайын. Арсыға асқандаймын тауап қылсам, кебедей Абылайдың бурабайын. Күңіренген жырым менен мен разымын, алаштың жоқтай білсем баян айын. Жырлаймын, күңіренемін өткенді ойлап, кеудеме улы уайым толған сайын. Кірейін кеңесіме күңіренткен, ер баян жөнелденді жолды өзектен. Қамшыны көміп алды батыр, ашуын алатындай тұлпар көктен. Мұңайып мәңгі мұңды белдер қалды, шынды жел сақ-сақ күліп сүйді беттен. Жан жақта жас қайыңдар қала берді, иіліп әдеппенен сәлем еткен. Ер жортты, сәске болды, көзі көрді. Көкшені бал алысқан аспан көкпен. Көкшеде өңшең көкжал аялдаған, қырандар қанаттарын жая алмаған. Ханына Абылайдай болады деп, бір берген сөзден елдер таялмаған. Ерігіп әңгіме ғып өткен күнді, қанішер болат жайын баяндаған. Қайратқа құса болған сол қырандар, алыста қара көрді аяңдаған. Жақындап қара орға келген шақта, шықты айқай топтан шулап баяндаған. Аяңдап топқа тура келді баян, келді де көпке сәлем берді баян. Құдай боп құс төресі топ төрінде, отырған Абылайды көрді баян. Басқаға мойын бұрып бір сөз қатпай, Абылайға балпаң басып жүрді баян. Бәйтерек тұңғиыққа төнгеніндей, алдында қол қусырып тұрды баян.
тұрды да деді: «Алдияр, сөзім қысқа екенім менің баян алашқаян. Алдияр, ел ағасы, ханым дана, алашқа ауыр күнде болған пана. Кешігіп күнәлі боп енді алдыңа, келді ерің, іші жалын, жаны жара. Тұңғиық кез болды ғой, кешуі жоқ болмаса, шыққанда аттан ер тұра ма? Талқыға жан жарасын сала алмаймын, мәнімді мен айтпаймын, сен сұрама. Тілегім енді жауға аттаналық, қан көрсе қас қыранда шер тұра ма?» Абылай ерін күткен көптен зарығып, қолынан баян айын алды тартып, алдына отырғызып күміс кернеу, керсеңнен көкжалына берді сарқыт. Берді де бөгіп басын ойға кетті, асқардай ой билеген мәңгі қалғып. Аздан соң көтеріліп жан-жағына қарады, жер жаһанның бәрін тарғып. Қарады, қыран сөзі қысқа болды: «Таң ата жүреміз», деп берді жарлық. Ежелден Абылайда екі сөз жоқ, сөз шықты болады деп тарады топ. Топ тарап ат тұрманын даярлады, біраздан дамылдады ел, мезгіл түн боп. Жібектей жұмсақ жылы жаздың түні, бұлтымен құшақтады көкшені көк. Керілді ерке көкше күміс айға, сәулеңді сәулем көбірек төкші төк деп. Бетінде бурабайдың ерке толқын, бір тынбай күліп жарды, сүйді шөп-шөп. Түн өтті, жер шетінде алтын таңды жорғалап, жүз бұралап жел қарсы алды. Сарғайып сары белден таң атқан соң, Абылай қолға аттан деп хабар салды. Бәрі де болат тұяқ бедеу мініп, батырлар қатар түзеп келіп қалды. Жөңкіліп күзді күнгі көкішкен бұлттай қап-қара, ортасы ой боп қол қозғалды. Асырап ертегіше айтқан жанға, қаранар қайыспайтын жер шайқалды. Жөңкіліп көшкен бұлттай барады қол, кейде қол түнерген тау қайғысы мол, кей кезде тентек толқын екпінімен шу қойып шабуылдап алады қол. Шаңы бұлты шаңға айналған соң, атаған ерлер жолын деп шаңды жол. Тартты қол, қалды өрлер, қалды белдер, бастаған бұғыбай басшы қол көрмес шөл. Бірнеше тәулік бойы тынбай тартып, қол енді жүрді бойлап бір айдын көл. Балқаш қой бұл айдыны сылдырақ қаққан, Балқаштың бетін мәңгі меруерт жапқан. Қаратал аягөзбен екі көзі, еркесі іле өзені ұзын аққан. Басы егіз ерке іленің кеңес текес, Тәңірдің тентек текес дәмін татқан. Бойында сол іленің қалың қалмақ, абайлап Абылайды күтіп жатқан. Қайда деп қазақ бұрын желіккен жау, көрген соң көп қазақты ойға батқан. Қазақтың қалың қолы ерлер кілең, батырды көп қалмақты ойға терең. Қазақтан қулықпенен құтылмаққа, кеңесті қос қонтайшы ұса серен. Жіберді кеңесті де жеті қалмақ, сөздері Абылайдан барда тілен. Ағаттық бізде болды, кешшін Абылай, ақ отау айдаған мал бәрін берем. Тағы да ер басына бір ару мен қаранар айыбымыз қалы кілем. Жеті елші осы сөзбен келген ханға, қаратып өз жауабын ертең таңға салады. Мынау сөзді хан Абылай би батыр қасындағы көп қыранға салса да алдыменен өзі айтады: түспеспіз тірі болсақ алданғанға, күні ертең не берерін жолдан алып қалғанын алсақ қолдан арғы таңда. Ерлерім, ойым осы, деді Абылай. Бұл ойды теріс дейтін адам бар ма? Абылай айта қалса істің жайын, би батыр теріс дей ме Абылайын? Қалың топ тым-тырыс боп тұрған шақта, дегендей ерік еді біздер дайын. Ерлігі алаш қаян, батыр баян. Тұрды да деді Алдияр: Абылайым, мергеннің мылтығына қарсы жүрмес, қырдағы адам түгіл құландайын. Сөзімде не кектерсің, не жұптарсың, ойыңды теріс дейді баян айың. Талқыға салмай шындық табылмайды, құл ғана қожан ылғи қабылдайды. Қуғалмақ күні кеше алдамап бет,
шонтитып ой Қытай мен өр Қытайды. Қытай мен күні бүгін жалғаспаса, Қытайға қалмақ неге қанат жайды? Абылай артық туған неге ұмытсын, қазаққа қалмақ сыры аяндайды. Қалмақтың қарты түгіл қалшасы да алдатпас, алдап кетер Абылайды. Тоқтатады баян. Абылай тағы да өз сөзін қайта айтты, біраз шытып қарлы жүзін. Хан да екі, баян да екі қайырысты алмастан бір-біріне тіккен көзін. Жиналып көздеріне қызыл жалын, қалса да сыр беріспей қылды төзім. Қалың топ хан ашуын байқаған соң ағытты әрине деп сөздің бөзін. Шешілді сөз, қол енді күтіп қалды елшінің ертеңінде келер кезін. Алты алаш Абылайдай арғымағын, алаштың аруағына пар қылатын, бетіне Абылайдай ардагердің келуді алты алашқа ар қылатын, бетіне келген жанды соғар кие деп жырау жауырын шылар жар қылатын. Баянның сөзін естіп қариялар ішіне ерін аяп, шырағым десті де күрсінісіп кесіп қойды, қайтат деп осы жолы баян бағың. Серпілді соныменен кеңес енді, қол күтіп жатып қалды келер күнді. Жібектей жылжып өтіп жаздың түні, таң құлан күн шығыста ектенді. Алтын күн алыстағы арайынан жарқырап шығып жерге сәлем берді. Қол тұрды, ауқаттанды, хабар күтті. Ерлердің еріккені аңға жүрді. Қол күтті, уақыт өтті. Еріктерлер ауыр ой биледі. Абылай кемеңгерді. Қол күтті, уақыт өтті. Күн батар шақ. Жер еді қой көшіндей қалың қалмақ. Кең ойлы Абылайдай данышпанды қу қалмақ кеткеніме шынақ алдап. Күн кірді арайына, шапақ батты. Қап-қара толқындарға толды жан-жақ. Қол тынған бір толқынсыз тұңғиықтай, мүшкіл боп Абылайға бір сөз салмақ. Іңірдің соңын ала хан Абылай серпіліп ерлеріне қылды жарлық. Ерлерін жиып Абылай ел ағасы сұрайды, мынау істің не шарасы? Қыранда әрі-бері толқысқан соң, ханайы қарауылдың топтың басы саңқылдап суырылып сөйлей берді. Қытайдың қол ұсыным шекарасы, қалмақты Қытай кірген зерттер болсақ, қазақтың бірі қалмай мерт боласы. Тұнжырай қалса дағы хан Абылай, қайту деп сөздің болды бітуанасы. Таң ата қол қозғалмақ кейін қарай, ұрылған көңілі қаяу хан Абылай, қол жатқан жымжырт басқан тәңірі таяу, жалғыз-ақ жатқан ояу баян балай. Апырмай алаш жарын жоқтамастан, жөңкіліп бұл қайтудың мәні қалай, деді де атып тұрып топ ішінен, ерлерден от екпінді жолбарыстай 100 жасты жолдас қылып тарта берді. Таң ата қайдасың деп қалың Қытай. Қол қалды 100 жолбарыс майданды ойлап, тартады шабуылмен іле бойлап. Алдында ақ сұңқардай батыр баян, екпіні қауға тиген өрттей ойнап. Белдеулер болат тұяқ, желдер ұшқыр, алысып ауыздықты қарш-қарш шайнап. Сәскеде сағымменен көрді баян, көп қалмақ іле бойын жатқан жайлап. 100 бөрі аз дамылдап алысты да, ат қойды қалың жауға Абылайлап. 100 қыран мың сан қолға араласты. Орғыған асқар таудан судай тасты. Шыдамай 100 екпінге шулай беріп, қалмақты дегенде қара басты. Аздан соң есін жиып бөріккен ел, қаруап қара құрттай құжын асты. Аз болса бір қазаққа 100 қалмақ деп, ат қойып қиқу салып қамаласты. Тер саулап тебінгендей қылыштан қан, шаң, түтін будақ-будақ аспанға асты. Аз қазақ көп қалмаққа салды тойды, көк аспан қара түтін шаңға тойды. Алдаспан ажалменен бәсеке боп, қанішер қайқы қара қанға тойды. Жып-жылы адам қаны бүлкіл қағып, қуалап жылжи берді ойдан ойды. Көк көбе шүберектей шұрқ-шұрқ болып, жыртқызды ерлер дал-дұл тұла бойды. Анадай дөң басында ұсас ерен, қуыршақ құдайына қасқа сойды. Шаңқай түс, қызыл жалын, бір жел ескен, зәндем от, әуе айналып жерге түскен.
от түбі тоқтап қалған жылжымайды, аспанда жоқ боп жапырақ бұлт та көшкен. Сол кезде қара бұлттай қалың қалмақ қажытты 100 қыранды жанынан кешкен. Қазақтың көбін аттан түсірген соң қалмақтың қуанышпен қиқу ескен. Сол кезде қалың топтың ортасында шықшы шу, монда баян дескен. Қалың қол ортасында батыр баян, баянның батырлығы алаш қаян. Екі көз екі қызыл шоқ боп кеткен, аузынан көбік болып бұрқырап қан. Оң солға алдаспанды сілтегенде бұлақтай қалмақ қанын бұрқыратқан. Жанында жалғыз жолдас жас Жанатай, қансырап зорға ғана кірпік қаққан. Түзеліп отыруға халі қалмай, қисайып бара жатты құлап аттан. Жолдас ердің ерақ қан майданда, жан беріп жолдас үшін алдаспанға, еңкейіп сүйемек боп батыр баян жолдасы Жанатайға айналғанда. Бір қалмақ еңгезердей көк найзамен, білмеген сірә тою қызыл қанға, қапыда қайран ердің сүбесіне бойлатып сұңғып тұрып бұлғағанда, ер баян Жанатайды алдын алып, қыларын қатын қалмақ тағы бар ма? Деді де суырып ап, жау найзасын алаштың аруағы деп қайдасың? Жыландай жарқ еткізіп алдаспанды түсірді топ еткізіп қалмақ басын. Бұлақтай аспан қатып қан шапшыған, жараға тығып тұрып бармақ басын. Қасқиып қан майданда тұрып қалды қайран ер, қайсар баян жолбарысын. Алайда уақыт өтті, құлап түсті, құшақтап Жанатайдай жан жолдасын. Жермен көк шыр айналып араласты, көз алдын қара түтін тұман басты. Тәтті бір жазғы таңда қалғығандай, ер көзін оқтын жұмып ашты. Көргендей болды ашулы Абылайды, қалың қол әне Абылай деп шуласты. Тағы ашты жұмған көзін тағы көрді, алдында жас ұланмен толқын шашты. Екеуі құшақтасып жап жақын тұр, басымен ишара етіп амандасты. Сұлудың 80 сырлы жұмбақ жанай, ерніне әлде болса күлкі алғандай. Жоқ, күлкі жоқ, бетінде тамшы қан жоқ, ағалап жан ұшырып жалбарғандай. Жоқ, өзі жолды өзекте жортады-мыс, алыста екі қара көз шалғандай. Ұмтылды оқ жыландай садақ пен қан, кезерген ердің ерні қозғалғандай. Көзімнен неге ақпайды қан боп жасым, жан беріп жазғаным ғой жан жарасын. Кетсе де жаннан жара қан кетпек пе, дариға жазамнан да күнәм басым. Күнәмді Тәңірі кешпес кешер бірақ, жауыңда жан берген соң алты алашым. Қайран ер аласұрып жан ұшырып, көтеріп көз жұмулы алып басын. Жан бауыры жас ноянға қағып ед, жас ноян құша түсті толқын шашын. Екі жас қайғысы мол құп-қу жүзді, екеуі құр қарап тұр алмай көзді. Көкесі жан бергенде бөбек ноян, тұрғаны мәні қалай құшып қызды. Дариға беті қара сорлы баян, шығарған өз қолымен екі көзді. Іс өтті, ажал жетті, енді не бар? Қоштасып айтысайық соңғы сөзді. Келіңдер қарақтарым, кешіріңдер деп, ер баян әлсіз ғана қолын созды. Көз алды енді мәңгі тұман болды. Жабырлап жан жағына қалмақ толды. Баянды балағаттап ісіп кеуіп, бір қалмақ қалды теуіп созған қолды. Сылқ етіп созылған қол жерге түсіп, жүзінің бірте-бірте нұры солды. Баянның басын тірі кесіп алып, бұлғады, найзаға іліп оңды солды. Қуанып қос қонтайшы ұсас ерен, алғысқа көмді елірген қалың қолды. Көңілінен ұсас ерен кеткен қауіп, қуанып сырнай керней қылды сауық. Алайда Абылайдан сескенген соң, жөнелді ертеңіне Қытайға ауып. Алаштың ардагері батыр баян, бір қырда қала берді топырақ қауып. Жаудан ба мейірімі боп жылады жел, күңіреніп ер денесін құммен жауып. Іленің толқындары әлі күнге, айтады ерге жырау ауық-ауық. Ерлерді ұмытса да ел сел ұмытпас,
Ерлерді ұмытса да ел, жел ұмытпас. Ел үшін жанын кешіп жауды қуған. Ерлерді ұмытса да ел, шөл ұмытпас. Ел жауын зерттеп, өрт боп тынбай жортқан. Ерлерді ұмытса да ел, бел ұмытпас. Ел үшін төккен ерлер қанын жұтқан. Ерлерді ұмытса да ел, жер ұмытпас. Арқаның селі, желі, шөлі, белі. Ерлерді ұмытпаса, ел де ұмытпас.